14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әкем де, анам да менің жай орта шаруа адамдары болды. Әкем мал баққан адам, шешем сол әкеміздің қарамағында қызмет істеп, сол отбасымыздың, ошағымыздың үлкен бір ажарын беріп отыратын. Мен бір ғана қызық айтайын, шешем өте дарынды кісі болды, оқымаған болса да, хат танымаса да, батырлар жырын, мына алпамыс жырын, қобыланды жырларын жатқа айтатын, керемет айтатын. Мен бала кезімде, сол кішкентай кезімнің өзінде шешем өз кейіннен айтады, бесігін тербетіп отырып, сол жаңағы әуеніне салып, батырлар жырын ылғи айтып отырады екен. Кейіннен де есейген кезде де мен шешемнен сұраймын ғой, ана шеше осы батырлар жырын қалай сіз естіп, қалай жаттадыңыз десем, енді Алла Тағаланың берген бір қабілет шығар. Әйтеуір елден жұрттан естіп, сол есінде қалған деп жаңағы көп естелік айтып отырады. Енді мектепті оқып жүріп, балалық кезде адам деген әр нәрсеге құмар болады ғой. Дегенмен біз о кездегі балалық шағымыз өте бір жақсылық кезде өтті деп есептеймін. Себебі біздің балалық кезде қатты еш нәрсені ойламайтын кез, балалық кез деген өте бір жақсы сәтті кездің бірі ғой. Сонда мектепте оқып жүріп, мектептің бүкіл кітапханасындағы неге екенін білмеймін, поэзияға, әсіресе жырға, жаңағы шешемнің ақ сүтінің жаңағы әсері ма, поэзияға қарай мені тарта берді. Сонда мектептің кітапханасындағы ақын жазушылардың кітаптарын бірін қалдырмай оқитынмын. Одан қалғаннан кейін ауылдық жаңағы үлкен мәдениет үйіміз бар, сол мәдениет үйінде де кітапхана бар. Содан сол ауылдық кітапханаға, мәдениет үйінде кітапханаға көштім. Ондағы кітаптарды да түгел оқып жүрдім. Сонда кейіннен оқып жүріп, бір күні біздің сол мектепте «Білім шыңы» деген қабырға газеті шығатын. Сол қабырға газетіне жігіттер, жаңағы сол газеттің редакторы болып жүрген жігіттер бәрі өлең жазыңдар, бір хабарлама жазыңдар, әңгіме жазыңдар да бұлғи мектепке келіп, класқа келіп, бұлғи сөйтіп айтып жүретін. Содан ойлап жүріп, мен өзім сол қабырға газетіне алғаш рет бір 2-3 өлеңді жаздым. Кейіннен сол өлеңдерім жаңағы оқып жүрген, бірге оқып жүрген сыныптас достарым, ой Сәке, сен ақын екенсің ғой, мына өлеңің керемет қой деп мақтап жүретін. Кейіннен оқып жүргеннен кейін әке шешем мал бақты да жаңағы қыста қыстауға, күзде күзеуге кетіп қалады, ауылда тұратын үй болмады да, соны мені жаңағы шұбар дейді, қазіргі мына Нұрмолда Алдабергенов атамыздың социалистік еңбек ері, екі рет еңбек ерін алған Нұрмолда Алдабергенов атамыздың ауылында интернат болды. Сол интернатқа мен шешем кіргізді. Сол мектепте 4-ші сыныптан бастап 8-ге дейін сол жаңағы интернатта оқыдым. Сонда оқып жүргенде жаңағы өзім айтқандай қабырға газетіне өлеңдер жазып жүрдім. Содан Алла Тағала жаңа кішкене қабілет берді ме, және мына поэзия кітапты көп оқығандығы ма, өлеңдер жаңағы өзімнің бір кішкентай ғана көкдәптерім бар, соған жазып толтырып жазып жүре бердім. Кейіннен бір өлеңімді аудандық Жетісу Шұғыласы газетіне жібердім. Ол кезде сол Жетісу Шұғыласы әлі күнге дейін бар, ол Жетісу Шұғыласы газеті. Сол газетке жіберсем, газетті жаңағы менің аты жөнімменен жарқырап, жаңағы бірінші өлеңім шықты. Содан әлгі өлеңді оқып, ауылдағы жаңа мектептегі интернаттағы мұғалімдер, ұстаздар, оқушылар, жаңағы класстас сыныптарым бәрі мені кәдімгідей қанаттандырып, аға Сәке, сен шында да ақын екенсің, мына өлең қандай деп мақтап, бәрі кәдімгідей қолпыштап жүрді. Соның арқасы ма, әйтеуір өлеңге деген, жырға деген менің қабілетім одан сайын арта берді.
Енді одан бері мінекей мектепті бітіргеннен кейін оқуға түссек деген арман болды. Онда менің арманым тек өзіміздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне түсу болатын. Бірінші жылы мектеп бітіріп келген кезде бір балым жетпей оқуға түсе алмай қалдым да, сонан 69 жылы әскери борышымды өтеуге 2 жылға аттанып кеттім. 2 жылдан кейін келіп, бәрібір қоймай сол университетке, сол журналистика факультетіне келіп оқуға түстім. Содан мінекей 77 жылы бітірдік. Бір топ қазақтың журналистері бітірді. Қазір олардың әрқайсысы керемет ақын, халқына, еліне беріп атқан еңбектері өте зор. Әрбір әрқайсының романдары, проза жағынан болсын, өлең жағынан болсын, сол еңбектерін халыққа көрсетіп жатыр. Қазіргі біздің өсіп жатқан, артымыздан еріп келе жатқан інілерімізге қарап, мен өзім бір жағынан қуанам. Өйткені қазіргі жас ақындардың да шығып жатқан мықтылары көп. Оларды әлгі біреулер анау өсінген кезде кейбіреулер айтады, ой, қазіргі жастар жаңағы қияли басқа бір неге кіріп кетті деген сияқты. Бірақ мен өйтіп ойламаймын, себебі қазіргі ақындардың да алғайғы мақсаттары өздерінің поэзиялық шын жүректен шығып жатқан өлеңдері тұшымды, кәдімгідей оқып, қызығып, ылғи қарап тұрамын. Әсіресе газет журналдарда шығып жатқан өлеңдер жақсы. Одан кейін мынау кітаптар шығып жатқан ақындарға дейін іздеп, соларды оқып біліп тұрамын. Өте жақсы, керемет қазіргі. Талпыныс жақсы. Енді шындығын айтқанда, әр ақынның алдына қойған мақсаты бар. Жетем деген биігі бар. Соған жетсем екен, сол мақсатқа жетсем екен деген тілектері болады. Әрине, менде де ондай жоқ деп айта алмаймын, бар. Бірақ әркім өзінің шамасын білу керек. Мысал үшін мен мемлекеттік сыйлық алмадым, жоғары дәрежеге жетпедім деп өзімді еш уақытта төменге санамаймын. Себебі Аллаға шүкір, менің шыққан 5 кітабымның әрқайсының өзінің жолы бөлек, көтерген жүгі ауыр. Сол халық қалай қабылдаса, маған одан артық бақыт ештеңе жоқ. Менің әрбір сол өлең жаңағы шыққан кітаптарымның ішіндегі кемінде бір 4-5 өлеңді жатқа оқитын жастар шығып атса, халықтың арасынан оқып атқан адамдар болса, мен соның өзін бақыттым деп есептеймін. Себебі адам деген, жаңа айттым ғой, алға қойған мақсатын орындау үшін талпыныс, күш жігер керек, оның бәрі үшін еңбек керек, тірлік керек. Қай уақытта болса да, сондықтан мен өзім ойлаймын, Алланың берген қуатының арқасында, өзінің шаманының жеткенінің арқасында осы халыққа деген бір титтей деп осы себебі тиіп атса, соның өзі, жаңа айттым ғой, мен үшін үлкен бақыт, үлкен жақсылық. Мен алғаш Сайлаубай ағаны мектепте оқып жүрген кезімде радиода тыңдағам. Сонда өте сондай дауысы өте ғажап, өте керемет, сондай адамға жағымды, жүрекке жылу беретін адам болған еді. Сол кезде мен осы радиода Сайлаубай Тойлыбаев деп айтып жатқан кезде мен айтатын, осы кісі қандай кісі, көрсем қой деген бір арман болған. Содан кейін Алланың қалауымен мектеп бітіріп, Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетіне түсіп, өнер және мәдениет факультетіне. Сонда екінші курстың соңында мен Ағайша Исағұлова апама түстім оқуға. Вокалдан сабақ берді ол кісі. Сол кезде ол кісімен көптеген концерттерге, көптеген жерлерге, көптеген сьемкаларға түстік. Сонда 2013 жылы Сайлаубай аға Қазақстан жазушылар одағында өзінің жеке шығармашылық кешін берген еді. Сонда Қазақ радиосында тікелей эфирде өтті сол концерт, кеш. Сонда
Агайша апамен бірге сахнаға шығып, сонда «Болдым қашық» өзіңе деген әнді айтқан едік. Сөзі Сайлыбай Тойлыбаев, әні Агайша Исағұлова болған. Шындығын айту керек, жаңа айттым ғой, мен өмірде бір ғана кішкене ғана өкініш деп айтсам да болар еді, бірақ өкініш деп айтуға да болмайтын сияқты. Өйткені дүниеге тұңғыш қызым келіп, сол қызымның артынан өмірге ұл бала келді. Есімін Шыңғыс деп қойып едім. Өйткені Шыңғыс Айтматовпен біз бірнеше рет дастарқандас болып, өте жақсы араласып едік. Оның үстіне жаңағы менің үлкен қызым тұрмысқа шыққанда, ол кісі Бельгиядағы посольствода істеп жүргенде тойға келіп, қатысып, тілегін айтып, сөйтіп ертеңіне ұшып кеткен жағдай бар. Сонан бері мен Шыңғыс ағаны өте бір жоғары бағалаймын. Оның үстіне жаңағы балама сол Шыңғыс деген есімді қойған себебім, қай жыл екен есімде жоқ, қырғыз елінің Алматыдағы 10 күндігі болып, мына біздің Абай атындағы опера театрында 10 күндігі өтетін болып, соған келген кезде Шыңғыс балам жаңағы жүгіріп жүрген ұл бала, Алла тағаланың жеткізген ғұмыры сол болды, өмірден өтіп кетті ұл балам. Кейіннен сол ұл балама бір топ цикл өлең жаздым, ол кітабымның жинағымның ішінде бар. Өсімге дейін көз алдымда баламның шақпылап жүргені, сәби кезіндегі керемет талпынып өмірге деген құштарлығын байқаушы едім. Амал не, өмір деген солай, бірақ адамның маңдайын жазған ғұмыр сол болар, өмірінен ете кетіп қалды. Мен ең бірінші ұлы Абайды жоғары қойым. Классик. Оғысының кітаптары үйімде екі томдығы да, басқа дүниелер бәрі, қара сөзде бәрі түгел бар. Әр уақытта керек кезінде кітапты ашып, қарап, оқып отырым. Одан кейін енді қазіргі кезде айтып жүрміз ғой. Мұқағали ағамыз бар, Қадыр Мырзалиев, Тұманбай ағалар бар, Фариза апаларымыз бар. Қазақтың керемет ақындары осылардың қалдырып кеткен, ұрпаққа қалдырған өлең жырлары жүректен жүрекке жетіп жатыр. Сондықтан да осылардың ұмытпаймын еш уақытта. Енді оның үстіне жаңағы жақсы көретін поэзиядағы өзінің талантымен шыққан жаңа Жұматай ағамыз. Жасыратын ештеңкем жоқ, өйткені Жұматай ағамды мен жоғары қоямын. Көбісі маған айтады, сіз аға ақ көңілсіз, жұмсақсыз, жүрегіңіз нәзік деп бәрі сөйтіп айтып жатады. Енді бір Алланың берген қасиет шығар, онда жасыра алмаймыз. Енді ондай жағдай шынын айтайын, осы жасыма келгенше алдымнан шыққан жоқ. Ешкімден қиянат көріп, анау маған зорлық жасады, мынау сөйтті, мынау бүйтті деген жағдай болған жоқ. Тек қана бір ғана мәселе болды, ол енді жағдай мына мәшиненің рөлінде отырғаннан кейін айдап келе жатып, талдырғаннан келе жатып, жолда жол апатына түсіп, сонда үлкен бір қиыншылық көрдім. Сонда жаңағы қарсы жақтың адамдары қиянат жасап, мені жаңағы кінәлап, кінәсіз жерден кінә тағып, маған мені кәдімгідей сотталатын жағдайға дейін келген кезде әйтеуір Алланың қуатыма, күшіме бір екі адвокат адам келіп, мені солар дәлелдеп, мені адал екенін дәлелдеп шықты. Сонда аман есен құтылғаныма өзіңге дейін тәубе деймін. Алғаш менің кітабым шыққан кезде бұл кісі өзінің пікірін айтып, екінші кітабым жарыққа шыққан кезде бұл кісі газетке пікір қалдырды. Содан бері біз міне творчестволығымызды ары қарай дамыту үстіндеміз. Бұл кісі әрдайым күш беріп, демеу беріп жүреді жастарға. Бұл ішке сырды жасырып жүруге болмайтын нәрсе. Ішке қанша сыр жасырсаң, ол бәрібір сыртқа шығады айналып келгенде. Жасыратын жоқ, сырымды айтатын достарым бар, үйдегі жарым бар. Кейде керек болса, бала шағама дейін айтып қойғамын ішімдегі сырымды. Ол маған әлгі бір құпия нәрсе емес, сондықтан мен оны еш уақытта жасырмаймын. Айтатын жерде айтып жүремін, бірақ енді елге жариялап, осы айқындап, айқайлап айтатын дүние емес, ол бір кішкене ғана ортада өзіңнің жақсы көретін адамдарының арасында айтатын үлкен бір сыр.
сыр деген өте жақсы не, іштегі дүниеңді ақтарудың өзі сенің бойыңдағы қиналып жүрген бір жағдайлардың бәрін сыртқа ақтарып төгіп тастасаң, кәдімгідей бір жеңілдеп, өмірге деген құштарлығың артып, жаңағы отыра қаласыңдағы сол кезде қаламыңды қолға алып, осы бір өлеңдерді жазып жіберуге мүмкіндігің болады. Жаңа мен айттым ғой, сырыңды ақтаратын, жағдайыңды, жаныңды түсінетін достарың болса, одан артық қуаныш, одан артық бақыт жоқ деп есептеймін. Достарым бар, Аллаға шүкір. Мен бір оқиғаны айтайын. Мына Талдықорған қаласында Ербол деген бір азамат бір күндері маған звондайды. Мен ол жігітті танымаймын да, білмеймін де. Менің телефонымды тауып алып маған звондайды. Сайлаубай Тойлыбаев деген сізсіз бе деді. Иә, менмін. Мен сізді іздеп жүргеніме мені 2-3 жылдың шамасы болды. Еш жерден таппай, әрең дегенде сіздің ұялы телефоныңызды тауып, сізбен хабарласып отырмын деді. Ал жарайды, не жөнінде десем, сіздің 1951 жылы туғандар деген өлеңіңіз бар екен. Сол өлеңіңізге ғашық болып, өлеңіңізді оқып, осы кісі қандай азамат екен деп, сізбен танысқым келеді деді. Таныссаң танысайық дедім. Содан айттым, мен амандық болса, Талдықорғанға бір күні барып қалармын, сол кезде кездесерміз дедім. Бір күні жаңа жылдың алдында барсам, Талдықорғанға жаңағы жігіт ойыма түсінде жаңа телефонын алып звондадым. Айналайын, ереке, мен келіп тұрмын Талдықорғанға дедім. Ойбай, бітті деп жаңағы үйіне шақырып алды. Сөйтсем, бұл жігіт Ербол деген азамат, Кербұлақ ауданының азаматы екен. Ол кісі де менімен қатар құрдас екен. Жаңағы Кербұлақ ауданының бөлім бастығы болған, ауданда әкімшілікте Жоламан совхозында әкім болған үлкен қызметтерді істеген азамат екен. Танысқысы келіп, содан екеуміз танысып, осы күнге дейін дос боп араласып кеттік. Өйткені өзі өнерге өте жақын азамат екен. Мұқағали жырларын, Абайдың жырларын жатқа оқиды. Өзі және асаба. Жаңағы баян менен ән салғанда керемет дауыс та, үйіндегі қасындағы жары да керемет әнші екен. Сонымен бізде өнер жолымызда сол Ербол екеміз керемет өсінгіне дос боп араласып тұрамыз. Осы өткен дегенде бір барып келдім. Олды да жаңағы жаны қалмай, менің 2 томдық кітабымды сұрап алып, оқып, жаңағы кітабымдағы өлеңдерді жаттап алып, асабалықта кейбір жерлерінде сәйкес сенің рұқсат болса өлеңді пайдаланамын дейді. Мен айттым, пайдалана бер, елге жұртқа жеткізе бер. Өз атыңнан оқысаң да, менің атымнан оқысаң да оқи бер дедім. Сөйтсем күледі. Сондықтан сондай достар болады. Іздеп жүріп табатын. Мен сондықтан Аллаға шүкір достарға баймын, кедей емеспін. Бақыт деген шындығын айтқанда өзіңнің отбасыңның амандығы, бала-шағаңның амандығы, немере шөберелеріңнің амандығы біріншіден. Екіншіден еліңнің, жұртыңның тыныштығы, халқыңның тыныштығы. Бақыттың ең үлкені осылар деп есептеймін. Өйткені бұндай жағдай болмаса, заман қалай болып кетеді. Қазіргі Аллаға шүкір, ел, жұрт, халқымыз тыныш. Алла алдыңа не беріп отса, соны алып ішіп жеп жатқан жағдайым бар. Мен өткенде ғана айтып отырым, анау осыдан бір ай бұрын Индонезия деген елге барып қайттым, сонда көрдім көзімменен. Сояқта жүріп, Қазақстанның, елдің, жердің қасиетін сонда түсіндім. Өйткені ол Индонезия бір аралда ғана тұрған мемлекет қой. Соның өзінде халқы қандай көп болса да, тұрып атқан жерлерін көріп, мен шындығын айтайын, жүрегім ауырып келді. Себебі олардың тұрып атқан жерлерінде мына кәдімгі бір қорада тұрған сияқты, немесе тауық қорада тұрған сияқты үйлерде тұрадын. Ол ана қаланың ортасы емес, шет жағында. Джакарта деген астанасының сыртында көрдім көзімменен. Сонда көріп, жаңағы ауласында бір аула жоқ, не бала ойнайтын жер жоқ. Даланың бәрі тығыз, үй мен үйді қосып бір-біріне салып тастаған. Соны көріп, мен өзім таң қалдым. Сонда бұлар қалай өмір сүреді деп. Ал енді біздің Аллаға шүкір, осынша жеріміз, еліміз, кең байтақ жеріміз тұрғанда, біз шында да бақытты ел екеміз дедім. Аллаға шүкір, біздің астанамыз, біздің Алматымыздың көшелерін қарап, мен өзіме тәубе деймін. Кегенен кейін үлкен бір өзіме жаңағы ой келіп, осы жөнінде бір үлкен бір мақала бірдеңке жазсам деген ойым бар. Амандық болса, алдағы бір газет журналдардан оқып аларсыз деген ой тілегім бар.